Өңір жаңалықтарына ойыссақ, облыс орталығындағы қоғамдық көліктерді жаңарту мақсатында биыл 20 жаңа автобус сатып алынды. Жыл соңына дейін тағы 57 бірлік техника алу көзделген. Қоғамдық көлік қозғалысындағы жаңашылдықтар жайлы әріптесім Дилнәз Тұрғазиева тарқатсын. Бұған дейін қала жұртшылығының қоғамдық көлік қозғалысына қатысты айтар уәжі көп еді. Енді міне бұл түйткілді мәселе оң шешім таппақ. Мұндай жаңашылдыққа халықтың басым көпшілігі дән риза. Уезжаем, приезжаем. Қоғамдық көлік жақсы қатынауда, автобустар уақытымен жүреді. Барлығына көңілім толады. Міне жоқ, мен тосып тұрмын талай болды, бір жарты сағаттай болды. Жарты сағат күтіп тұрсыз? Е, жоқ, келген жоқ. Қай жақта тұрасыз? Трапушкада тұрамын. Негізі қалай жүреді автобустар? Ой, білмеймін, осы автобус, көбінде таксимен жүреміз. Жақсы жүріп жатыр уақытымен. Жұмыстан қалай шығам, солай отырамын, көп тоспаймын. Ұзағанда бір 10 минут тоссам болды. Жақсы жүріп. Қандай автобус мінесіз? Әрқалай 60-пен, 42, 3-пен, 57, 67-мен жүремін. Қазір қанша уақыт тұрғаныңыз? Қазір күткеніме 3-ақ минут болды. Жақсы жүреді, кешікпей келеді постоянно. Жақсы, бәрі нормаль. Мен көбінесе 60, сосын 17-мен жүремін. Өйткені себебі КШТ-дан 60-пен 17-мен ғана қатынауға болады. Қалған автобустарды білмейді екенмін. Білмеймін, енді өзіме керекті автобус жақсы жүреді. Қандай автобус? 1019. Қаншалықты жиі қатынайсыз? Жұмысқа барарда, жұмыстан қайтқанда. Менде ана автобус басып еді, бұсып еді, сол приложение бар, содан қарап алып сол уақытқа қарай шығамын. Тура сол уақытта келеді. Күн сайын желіге орта есеппен 280 автобус шығарылады. Бұл жоспарлы көрсеткіштің 85% құрайды. Қазір қалалық маршруттарда көліктердің 20% 10 жылға дейін, қалған жартысы 10 жылдан 30 жылға дейін қызмет етеді. Бүгінге дейін 91 автобус сатып алынған. Олардың барлығы жылжымалы құрамды жаңарту бағдарламасы аясында жүзеге асырылды. Қалалық жолаушылар тасымалын басқару орталығының баспасөз хатшысы Еркежан Бұлақбаеваның айтуынша, жыл соңына дейін тағы 57 қоғамдық көлік алу жоспарда бар. На текущий момент у нас ситуация. Қоғамдық көлік мәселесі кезең-кезеңмен шешілуде. Субсидиялау бағдарламасы аясында автобустар жаңаруда. Сондай-ақ қызметкерлердің жалақысы да өсті. Соның нәтижесінде өз ісінің білікті мамандары тартылып, сервис сапасы артып келеді. Дегенмен әлі де жаңартуды қажет ететін бағыттар бар. Алдағы уақытта шалғай елді мекендерге қатынайтын қоғамдық көліктердің санын толықтыру көзделген. Барлық бағыттағы автобустардың жүру жиілігі 10-15 минут. Облыс орталығындағы қоғамдық көлікті жаңарту бойынша жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Дилнәз Тұрғазиева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.